Так, қаяққа бару керек еді? Ыстықтап кеттік қой. Мына қандай дейді? Түсінбей тұрмын. Қандай жер тағы? Так. Мынау не тағы? Мә, мынау не? Білмеймін. Дете қалсын. Фу, деп кетті. Түсіндім, мен бәрін жақтым де. Так. Табаш без. Не бар екен? Уа, көзін маған табатын керек. Тық тық тық. Тық тық. Есік жабық қой мында. Имана жерге кеткен. Айбай. Най, мен бүгін ше сатқан о. Піспеген керек. Так. О, картошка. Ойнаған. Так, қазір, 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 қазір. Мен онда қазір не істеп қоямын мен? Жаңа есігі жабық тұрғанда, бірақ сырттан ашылды ғой да. Кәменде бар. Кәменде үшеу болсын. О, мә, бірақ мен шошқаның етін жеймін мен. Так, аккаунт. Так, бүйтеміз. О, үшеу. Қазір кеттік болды. Кеттік. Тез, тез кет қалды ауырды. Так, кузнецтан бірақ жабық тұрғанмен сырттан ашуға болады ғой. О, так. Так. Мына жақта верстак жоқ па не? Так, қылтақ қойып. Тек бүйтіп қылтаға болады екен. А, менде верстак бар ғой. Екі бір болды. Бүгін сатын алып, бүгін мен бірінші мына үйдің төбесіне шығып алып, бүгін не істеймін? Мә, күн дегенде күн батайын деп жатыр ма, түс болды ғой уже. Ема, не істеу керек ма? Так, мына кузнец аш. А, сәлеметсіз. Неге мені? А, сіздің несіз ба? Кесі. Аллақшы. Мен үй таппай жүрмін. О, осы үйде қонайын ба? А, айтпақшы. Так. Аяқ екен. Киік та. Ноутбук. Не банан ішінде? Ұйықтаймын осыда мен. Ес, болды, ұйықтаймын мен осыда.